Pay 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 kiyelin etken jer. Batırlar dürüldep ötken jer. Tulparlar dübürlep tökken ter. Gaşıktar bir-birin öpken jer. Sarılıp sal seri ketken jer. Bas iyip iyiskep toprağın tağızım jasamay ötpendir. Muqağaliş aytsak oslay aytamız. Kazak jerinin kay tükpürü bolmasın kazınağa tola. Соның ішінде оңтүстік шығыс аймақталып жатқан жетісу жері көркемдігімен де, табиғи ландшафтарымен де, терең тарихымен де ерекшеленеді. 80 жылдан астам тарихы бар Алматы облысы республикамыздағы маңызды аймақтардың бірі. 2 миллионға жуық халқы бар. Жалпы жетісу өңірі 224 мың шаршы шақырым аумақты еншілеп жатыр. Облыс аумағында 16 аудан және 3 қала бар. Түгін тартсаң майы сорғалаған бай өлкені жаудан қызғыштай қорыған бахадүр бабаларымыз аттың жалы, түйенің қомында жүріп жер жәннаты жетісуды бүгінгі ұрпаққа аманаттап қалдырған. Бұл далада қазақтың маңдайына біткен небір сақилар мен дүрлер, көсемдер мен шешендер түлеп ұшқан. Бұл бүкіл алашқа кемеңгер елбасы сыйлаған қасиетті қоныс. Жет өзенінің жағасында жайқалған жетісудың бүгінгі тыныс-тіршілігі бабалар аманатының тұмарлы тағдырындай десек, артық айтпаған болармыз. Алатау бөктеріндегі алып шаһар Алматы мен іргелес жатқан Алматы облысы өзінің әлеуметтік-экономикалық дамуында елбасының Қазақстан 2050 стратегиясында айтылған тапсырмалар негізінде қабылданған мемлекеттік бағдарламаларды басшылыққа алып келеді. Облыстың индустриалды аймаққа айналуына үдемелі индустриал-инновациялық даму бағдарламасының қосып отырған үлесі зор. Антымақ елді мекенінде орналасқан Dolce Farm компаниясы фармацевтика саласындағы тың жобалардың бірі. Бір рет пайдаланатын дәрігерлік бұйымдар, инфекциядан қорғайтын түрлі маскалар мен халаттар және медициналық дәрілер дайындайтын зауытта өндірілген тауарлар ішкі нарықпен бірге Орта Азия және ТМД елдерін де қамтамасыз етіп отыр. Мемлекет басшысының қуатты Қазақстан құру идеясымен дамыған елдердің қатарына ену жолындағы мақсат теңдегінің бір куәсі Hyundai Автотранс автокөлік құрастыру зауыты. Елбасының Оңтүстік Корея Республикасына барған ресми сапары аясындағы келіссөз нәтижесінде ашылған бұл зауыт өндірістік қуатын арттырып келеді. Зауыт құрастырған автокөліктерін енді сыртқы нарыққа да бағыттай бастады. Біздің зауытта жиналып жатқан көліктер тек қана ішкі нарыққа емес, мынау экспортқа да шығарылып отыр. Қазақстан территориясындағы 4 машина құрастыру зауыты болса, соның бірі ғана экспортқа шығып отыр. Ол біздің зауыт. Біз 2012 жылдың басынан бастап Беларусия мемлекетіне жүк көліктерін экспорттап отырмыз. Бүгінгі таңда ай сайын 5 тонналық жүк көліктердің 50-ге жуық данасын Минск қаласына жіберіп отырмыз. Іргетасы 1970 жылы қаланған Талдықорған қаласындағы аккумулятор зауыты бүгінде жаңа инновациялық технологиямен жабдықталып, отандық электрлік құрал саймандарын өндіретін қайнар аккумулятор зауыты болып қайта құрылды. Өндірілген өнім ішкі нарықпен қатар ТМД елдеріне экспортталады. Қапшағай қаласының Заречный өндірістік аймағында орналасқан арнайы темірбетон конструкцияларын, металл және полимер бұйымдарын шығаратын өндірістік бірлестік. Бұлардың көпшілігі бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы арқылы кәсіпорынның іргесін кеңейтіп, өнім көлемін арттыруға мүмкіндік алды. Мұның барлығы президенттің Қазақстанды алдыңғы қатарлы өркениетті мемлекеттердің қатарына қосу жолындағы тынымсыз еңбегінің бірден бір жемісі. Жамбыл ауданы Қасымбек ауылынан ашылған Texan Қазақстан Invest жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де аяғынан нық тұрған кәсіпорын қатарында. Заманауи құрылғыларымен жабдықталған зауытта ғимараттар мен сыртқы жарықтандыруға арналған электр шамдары өндіріледі. Облыс үшін аграрлық сала мен индустриалдық бағыт құстың қос қанатындай. Оның өсіру, өндіру, өңдеу сияқты шикізаттан дайын өнімге дейінгі кластерлік жүйені дамытудағы рөлі зор. Бұл орайда Алматы қаласының маңында азық-түлік белдеуін қалыптастырудағы Алматы облысының орны ерекше екенін де атап өту керек. Алматының тұтыну нарығын азық-түлікпен толық қамту,
бағаны тұрақтандыру және азық-түлік қауіпсіздігі мәселелерін шешуге бағытталған бұл бағдарлама облыста көптеген жобалардың жүзеге асуына мұрындық болды. Іле ауданындағы сүт өңдейтін Данон Беркут компаниясының өнімдері нарықтағы күнделікті тұтынатын сұранысқа ие тауарлардың бірі. Ал Сарбұлақ құс фабрикасы бүгінде жылына 22 миллион дана жұмыртқа және 16 миллион тонна құс етін өндіріп отыр. Кәсіпорын іргесін кеңейтіп, отандық өнім көлемін арттыруды мақсат тұтқан. Ел басының қолдауымен қазір ауыл шаруашылығы өте қатты қолдауда. Сол егерде қолдауды біз ала берсек, әрине осындай біздің сияқты компаниялар Қазақстанда көбейеді және өсе де береді. Сондықтан жаңа айтып кеткендей, шет жақтан келген бәсекелестен біз қалай күресеміз дейді. Олармен күресудің де амалы тек қана өзіміздің осы отандастық компанияларды қолдап, сол шетелдегідей сөйтіп өсе берсек, біз де сол бәсекелес болып, ішкі нарықтан осы сыртқы нарыққа да шыға береміз. Ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдейтін тағы бір ірі зауыт Жаркент қаласында салынған. Тәулігіне 150 тонна жүгері өңдейтін Жаркент крахмал сырне зауытында 150 адам тұрақты еңбек етуде. Аймақта Узма Индустри соя өңдеу зауыты да жемісті жұмыс істеп отыр. Біздің зауытымыз 2009 жылы үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасы аясында басталып салынған болатын. 2010 жылы салып бітіріп, сол жылдың маусым айынан бастап өнім шығарып жатырмыз. Енді бірінші линиямыз толық майлы экспандерленген соя болатын. Былтырғы жылы екінші линиясын бітірдік. Барлық жалпы өнімділігі 70 мың тонна жылына өңдей аламыз. Бізде жұмыс істеп жатқан адамдардың саны қазіргі күнде 20 адам жұмыс істеп жатыр. Орташа жалақысы 75-80 мың теңге. Облыста ірі агроөнеркәсіп кешендері мен зауыттар да бар. Жоғарғы инновациялық құрал-жабдықтармен жабдықталған Адал агро кешені мұндағы өндіріс дамуының күретамыры іспетті. Сұранысы бар жерде ұсыныс бар. Өндіріске қажетті жоғарғы инновациялық технологиямен жұмыс істеп тұрған кешеннің ішкі нарықтағы өнімдері еселеп артып келеді. Бұл зауыт кеңес үкіметі тұсында салынып, кейіннен тозығы жеткен ірі кешендерді қайтадан жаңғыртып, әлемнің озық елдеріндегі іс тәжірибені өз өндірісінде қолданып отыр. Аты әйгілі Түрген шатқалының сілемдерінде өсетін жүзімнен шарап өндіретін Gold Product акционерлік қоғамы Қазақстанның бірден бір шарап өндіретін кластері болып табылады. Жеміс-жидек өңдеу саласында көш бастап келе жатқан бұл өндіріс ошағы елімізге танымал бренд болған жоғары сападағы әйгілі шараптарды дайындауда. Осы өңірдегі Айдарбаев шаруа қожалығы өз бақшаларында өсірген жеміс-жидек пен көкөністерін өздері өңдейді. Өңдеу ісіндегі өндіріс қуаттылығын жыл өткен сайын өсіре түсуде. Облыс халқы мен алматылықтарды көкөніспен, жеміс-жидекпен үздіксіз қамтамасыз ету мақсатында қолға алынған жылыжай шаруашылығы да қарқынды дамып келеді. Бүгінде өңірде 500-ге жуық жылыжай жемісті еңбек етуде. Бұл ретте Панфилов ауданындағы ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіретін Байсерке агро жылыжай кешенінің жұмысы атап өтуге тұрарлық. Іле Алатау аймағы әйгілі апорттың тарихи отаны саналады. Осыған орай елбасы Алматы облысының әкіміне алма бағын отырғызу ісімен түбегейлі айналысу туралы тапсырма берген болатын. Тапсырмаға сәйкес, қазір облыста алма бағын өсіруге ерекше мән берілуде. Мемлекеттің қаржылай қолдауының арқасында ұлттық мақтанышымыз апорт алмасын күтіп баптауға ден қойған шаруашылықтар көптеп санала. Жетісулық бағбандар жаңа интенсивті технологияны қолдану арқылы экологиялық таза өнімге қол жеткізіп отыр. Маусым аралық кезеңде халықты ауыл шаруашылығы тауарларының негізгі түрлерімен үздіксіз қамтамасыз ету мақсатында көкөніс сақтау қоймаларының құрылысы қарқынды жүргізілуде. Жетісу өлкесінің мал шаруашылығы қарқынды дамуда. Дала төсін мыңғырға малға толтырып, шаруашылығын шалқытып отырған Дәулет Бекет шаруа қожалығы облыстың бетке ұстар ірі қожалықтарының бірі. Ұлттық өнім өндіріп, халыққа пайдасын тигізіп отырған түйе шаруашылығының қазіргі тынысы қызығарлықтай. Дәулет Бекет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2011 жылы 15 тамызда Алматы облысы Іле ауданы Ақши ауылында ашылған болатын.
ашылған жылы біз 3000-ден ғана бастағанбыз. 20000 болса деп армандап осы шаруашылықты қолға алғанбыз. Мінекей арадан қазір 12 жыл уақыт өтті. Қазір шаруашылығымызда 4500 бас түйе бар. Оның 3800 басы 40000 аруаны парадасы, ал қалған 700 басы бұл өзіміздің қазақтың бактериялық тұқымы. Қазір біз тәулігіне 500 түйе сауып, одан 3,5 тонна түйе сүтін сауып, осы сияқты өңдейміз. Тәулігіне 3,5 тонна түйе сүтін өңдеп, оны Қазақстанның барлық ірі кіші сауда нүктелерінде сатылып жатыр. Ежелден еркін өскен ер халықтың бүгінгі ұрпағы берекесі мен бірлігі жарасқан еліміздің өркендеуіне өз үлесін қосуда. Жыл санап әл-ауқаты артып келе жатқан облыс аймағындағы тілге тиек етер игі істер баршылық. Дүйім жұртқа атай келе Сүйінбай мен Жамбылдың елі деп білетін Жамбыл ауданында қазақты әлемге танытқан халықтың ұлы Жақсылық Үшкемпіров сияқты ұлт қамын ойлаған азаматтар еңбек етіп келеді. Ол ауыл шаруашылығының сан саласын дамытуға сүбелі үлес қосып жүр. Біздің Алматы облысы жер жәннаты ғой, шіркін. Міне, әр бір ауылда осылай-осылай ірі-ірі мал ұстайтын азаматтар көбейсе, онда біздің мемлекетіміз 30 елдің ішіне кіреміз деген елбасының айтқан сөзінде біз соған кіреміз, сол 30 мемлекеттің ішіне. Міне, сондықтан да бәрі өзімізге байланысты. Ешкім сырттан әкеп бізге жақсылық жасамайды. Жасайтын өзіміз. Өзіміздің жаңағы ұйымдастыра білетін қабілетіміз, бір бірімізді сыйлай білсек, үлкенді сыйлай білсек, қазір не? Міне, облысымыз, Алматы облысының әкімі Ансар бауырым. Қазір мен не істейін десе, аға, қолыңызда келген істе деп отыр. Қанша адамға көмектесіңіз, көмектес деп отыр. Субсидия алып отырмыз. Сондықтан да бір бірімізге осылай абыроймен, ынтымақпен жұмыс істесек, бәрі жақсы болады. Ежелден шөбі шүйгін, суы бал, көксі өңірі де мал өсіруге өте қолайлы жер. Мұндағы шаңырақ шаруа қожалығы 54 мың гектар жер аумағын алып жатыр. Қожалықта төрт түлік тұқымның барлығы асылдандырылып, мал басы жыл сайын артып келеді. Ауыл тұрғындарын жұмыспен қамтып отырған қожалықта 16 мың бас қой, 70-ке жуық асыл тұқымды қазақтың жабы жылқысымен қатар өзге де төрт түлікті көлдей өсіріледі. Досылардың барлығы бізде түгел осы шаруашылығымызды жүргізіп келеатқан жылдардың ішінде өсіп өнді 200-230 адамға жұмыс беріп отырмыз. Ауылдың негізгі адамдардың барлығы бізде жұмыс жасайды. Бізде 450-ге жуық суармалы жер бар. Мұнда май бұршақ, күздік бидай өнімдері сияқты және көпжылдық шөптерді өсіреміз. Барлық механизмдерде, механизаторларда барлық ауыл адамдары осы біздің шаруашылықпен жұмыс істеп жатыр. Елбасы жолдауындағы басым бағыттардың бірі халықты қолжетімді баспанамен қамтамасыз ету. Осыған байланысты қабылданған қолжетімді тұрғын үй 2020 бағдарламасы облыста сәтті жүзеге асырылып, көптеген жетісулықтар жаңа қонысқа ие болуда. Ірі-ірі тұрғын үй кешендері бой көтерді. Талдықорған қаласының жаңа даму аймағы қаланың оңтүстік-батыс бөлігінен де болашақта ірі құрылыс жобасын салу қолға алынатын болады. Оның іргесі қазірден ақ қаланып, бүгінде бірнеше нысан пайдалануға берілді. Тұрғын үй құрылысын дамытуда тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасының да қосатын үлесі зор. Оның баспана мәселесін жеңілдетуге үлкен мүмкіндік беріп отырғанын айта кеткен жөн. Бүгінгі қоғамда өзекті проблеманың біріне айналған үлескерлік құрылыс мәселесі де елбасының қолдауымен оңды шешімін таба бастады. Тоқтап қалған құрылыстар үкіметтің көмегімен қайта қолға алынды. Қарасай ауданы Таусамалы елді мекенінде бой көтерген үлескерлік құрылыс өз ретімен іске асып пайдалануға беріліп жатыр. Жалпы еліміздегі су электр ресурстары қорының 65% Алматы облысының таулы өзендеріне тиесілі. Сондай ақ мұнда жел энергетикасын дамытуға Шелек дәлізі мен Жоңғар қақпасы көп мүмкіндік береді.
Бұл сала әлеуетінің молдығы. Астана қаласында өтетін Экспо 2017 көрмесінде ұсынылатын іргелі жобалардың қатарын арттыруға үлес қосатын болады. Осы өңірде президенттің тапсырмасымен салынған ғасыр жобасы, Мойнақ су электр станциясын айрықша атап өтуге болады. Қуаты 300 мегаватт болатын мемлекеттік маңызды құрылыс Қазақстанның оңтүстік өңіріндегі электр қуатының тапшылығын азайтып, сыртқа тәуелділікті азайтпақшы. Бұл іргелі жобаны іске қосу салтанатына президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың өзі қатысып, тарихи оқиғаға куә болды. Тәуелсіздік жылдары облыста 5 шағын ГЭС іске қосылса, солардың қатарында Ескелді ауданындағы Қаратал су электр станциясы да бар. Арнасынан күндіз көміс, түнде алтын ағатын Қараталдың бойындағы гидросу электр станциясынан өндірілген электр қуаты Талдықорған қаласы мен Қазақстанның бірыңғай энергетикалық жүйесі мен жарық қуатын өндіреді. Қаратал 4 гидросу электр станциясы 2010 жылы елбасының тікелей телекөпірге қатысуымен іске қосылған. Қазіргі ғаламдық энергия қуат көздерін үнемдеу мәселесінде бұл гидросу электр станциясының маңыздылығы айрықша. Жалпы 2016 жылға дейін тағы осындай бірнеше шағын станцияларды іске қосу межеленіп отыр. Облыс елді мекендеріне табиғи газ тарту негізгі басымдықтардың бірі. Өңірде Алматы, Байсерке, Талғар бағытындағы және Алматы-Талдықорған магистралды газ құбырын тарту ісі атқарылып жатыр. Бұл тарихи жобалардың нәтижесінде Жетісудың 8 қаласы мен 180 елді мекені көгілдір отынға қол жеткізетін болады. Бүгінде облыс өңірінде ірі халықаралық көлік дәліздері мемлекеттік деңгейде рет-ретімен жүзеге асып келеді. Айталық, Жетіген Қорғас темір жол желісі пайдалануға беріліп, Алтынкөл станциясы салынды. Облыс картасында жаңа Нұркент елді мекені пайда болды. Бұл Қорғас шекара маңы ынтымақтастық орталығының дамуына ықпал ететін болады. Батыс Еуропа, Батыс Қытай көлік дәлізі Алматы-Өскемен күре жолы облыс аумағын басып өтеді. Бұл ірі құрылыстар тоқтаусыз жүргізіліп, еліміздің көлік торабының халықаралық стандартқа сай жол тораптарын қалыптастыруға айрықша үлесін қоспақ. Аймақта білім мен денсаулық саласын дамыту бағытында мемлекеттік 100 мектеп, 100 аурухана және балапан бағдарламаларының аясында серпінді жұмыстар жасалды. Жақында пайдалануға берілген су жаңа мектептің бірі Түймебаев ауылындағы нөмірі 20-ші орта мектеп. Ал Талдықорған қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебі ұлт көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан 2050 стратегиялық жоспарында анықталған құндылықтарға сай бірден бір білім беру ошағы ретінде нағыз дарынды балаларды тәрбиелеуде. Еліміздің демографиялық жағдайы жақсарған сайын заманауи үлгідегі балабақшалардың көптеп салына бастағанын көріп отырмыз. Гүлдала ауылдық округіне қарасты жаңа қуат коттеджді қалашығындағы Еркемай балабақшасы ел болашағының сауатты азаматтары мен білімді тұлғаларын тәрбиелеп жатыр. Ерде болсын, ерде болса елде бар деген жұмыспен қамту бағдарламасы арқылы мемлекеттен қаржылай қолдау көрген жеке кәсіпкерлер де балабақша ашып, ұрпақ тәрбиесіне үлес қосуды жөн көрген. Негізі баланың тәрбиесі бесіктен дейді. Осы қазақтың балаларын, Қазақстанның бүкіл азаматтарын, елім жерім деген осы азаматтарды кішкентай кезінен тәрбиелеп, өзіне отанына деген патриотизмге тәрбиелеп, сүйіспеншілікке тәрбиелеу мақсатында балабақша ашып отырмын. Мен мақсатыма жеттім деп ойлаймын. Жұмыспен қамту бағдарламасының бағыттары бойынша мамандық меңгеріп, кәсібін ашып, бизнесін кеңейткен кәсіпкерлер өңірде жетерлік. Асығы алшысынан түскен өңірдің барлық саладағы жетістіктері ел саясатының еншісімен етене. Жер жанаты Жетісудың тыныс-тіршілігіне қарап, табыстар мекені деп айтуға әбден болатынын түйсінесіз.
Елбасының 100 мектеп 100 аурухана бағдарламасы аясында салынған нысанның бірі 250 орындық жаңа заманауи қондырғылармен жабдықталған Еңбекші Қазақ аудандық ауруханасы. Мұнда жылжымалы медициналық кешен іске қосылып, арнайы мамандар елді мекендерді аралап, ауыл тұрғындарына дәрігерлік көмек көрсетуде. Бұл аурухана әлемнің озық елдерінде пайдаланылатын құрылғылармен жабдықталған. Оның ішінде атап айтатын болсақ, 16 бөлікке бөліп түсіретін компьютерлік томограф, мынау ауыр жағдайда түскен аурулардың жанын сақтап қалу үшін қолданатын әртүрлі мынау тыныс алдырту аппараттары, наркоз беретін аппараттар, мынау қан тазалайтын аппарат, одан басқа мынау бір мезгілде рентгенге түсіріп и түсіріп және көрсетіп тұратын үлкен экраннан сондай рентген аппараттар алынған. 2011-2015 жылы президенттің жарлығымен бекітілген Саламатты Қазақстан бағдарламасы бойынша ауданға 2012 жылы жылжымалы медициналық кешен алынған. Елбасының халықтың денсаулығын жақсарту мақсатындағы 2011-2015 жылдарға арналған Саламатты Қазақстан мемлекеттік бағдарламасына сәйкес Еңбекші Қазақ ауданы Қарагемер ауылында дәрігерлік амбулатория бой көтерді. Тәні саудың жаны сау дегенді басты ұстаным ететін жетісулықтар үшін бұл нысандар қалтқысыз қызмет көрсетіп келеді. Облыс орталығы Талдықорған қаласындағы Тіл сарайы мен Достық үйі қаланың сәулетті ғимараттары ғана емес, рухани құндылықтардың қайнары, ұлт пен ұлыстың ұйтқысына айналған мекен. Атадан ұлағат, анадан тағылым алуға жетелейтін ардагерлер үйінің де қала руханиятында алатын орны ерекше. Жетісу теннис орталығы. Жастар спорт сарайы сияқты спорттық мәдени ошақтар шахар өмірінің шырайын кіргізген. Жастардың салауатты өмір салтын ұстануына, мәдениетті қала тұрғындарына айналуына жағдай жасап отырған бұл орталықтар өз қызметін сапалы деңгейде атқаруда. Тәуелсіздігіміздің символына айналған әйгілі алтын адам Жетісу өңірінен табылған. Бүкіл әлемге ата тарихымыздың ежелгі өркениетін паш еткен сақ бабаларымыздың қорымдары жатқан бұл жерде Есік мемлекеттік тарихи мәдени қорық мұражайы салынып, мемлекеттік маңызы бар қорғау аймағына алынған. Қазір Есік қорғандары қорымы. 350 гектардан жер алып отқан қорым. Оның ішінде атасақ бабалардың зиялы қауымы, патшасы, уәзірі, рубасы, әскер басылардың бәрі жатқан үлкен қорымы ғой. 300 гектарға жоқ. Ол қазір қорғау аумағы менен осы біздің қорыққа кірді. Ол қорықтыкі деген сөз емес, енді елдікі. Рухы биік батыр бабаларымыздың жерленген жері. Қашан да құнды жәдігерлеріміздің қатарында. Ата тарихымыздан сыр шертетін мұндай киелі орындар өңірде мәдени танымдық туризмді дамытуға да зор үлес қосалады. Жалпы, Жетісу өңірінің туристік әлеуеті зор. Әлемде жеті керемет бар, және Қазақстанда да өзіне тән жеті ақ кереметі бар. Тәңіртаудың баурайындағы Көлсай көлі, Шарын шатқалы, Түрген тауы, одан бері жонымда құлан жортқан алтын емел қорығы. Алакөл сынды жер жауқарлары туризмнің төркіні десек, түк те қателеспейміз. Соның ішінде тау шатқалындағы шағын қала Текелін де атап өткен орында. Табиғаты бай, қойнауы құнды жәдігерлерге толы қалада стек балалар туризмі орталығы жұмыс істеуде. Ғасыр көрсе де мызғымаған, бірде бір шеге қағылмаған Жаркенттегі мешіт құрылысы да талай жанның таңдайын қақтырады. Әр тасы тарих, тамыры терең бұл өңір перзенттерінің де елі үшін еткен еңбектері,
Соған сай абырой беделдері ерекше. Бабалар аңсаған тәуелсіздіктің таңы атып, ел мен жер ырысқа кенелгенде, ұлан ғайыр даламыздың ойы мен қырында рухы биік еркін елдің шаттық үні шалқып жүр. Ол біздің мәңгілік тәуелсіздігіміздің өшпес жыры, мұқалмас рухы. Пай-пай-пай, какая святая земля! Земля, на которой батыры громили врага. Земля, на которой паслись лошадей табуны. Земля, на которой любовь побеждала всегда. Земля музыкантов, талантов земля. Будешь здесь, поклонись ей. Пусть она процветает в веках. Поэтические строки Мукагали о священной земле Жетысу передают глубокие чувства патриотизма, восхищение землей своих предков, любовь и очарование красотой казахской земли. Каждый уголок нашей необъятной страны прекрасен по-своему. Среди них особо выделяется древняя земля Жетысу, жемчужина Казахстана, обетованная земля с ее долинами скифских царей. Страна семи рек, семиречья, раскинувшаяся на юго-востоке страны. Алматинская область с 80-летней историей является одним из важнейших регионов республики. Население ее составляет около 2 миллионов человек. Территория ЖБС.